Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев, Рим папасының уәкілі, киелі тақ кардиналдар алқасының деканы кардинал Анджело Саданомен кездесуде. Кездесуде елбасы Қазақстан мен Ватикан арасындағы ынтымақтастықтың жемісті екенін атап өтті. Киелі тақтың әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылар съезін шақыру идеясына қолдау көрсеткен үшін, оның жұмысына белсенді қатысқан үшін өз ризашылығын білдірді. Ал Анджело Садано Рим папасы 16-шы Бенедикттің қазақ президентіне сәлемін жеткізді. Ватикан біздің еліміз біздің конфессиялық келісімін дамытуға қосқан үлесін жоғары бағалады. Мен Қазақстанға келгеніме және сізбен жеке кездесіп отырғаныма қуаныштымын. Президент Мырза, сіз киелі тақтың, Рим папасының үлкен досысыз. Біз Қазақстанның халықаралық қауіпсіздік саласындағы, сондай-ақ дінаралық және этносаралық диалог пен толеранттық саласындағы рөлін бағалаймыз.